Азан кезет ислам ағарту порталы ұсынады. Аузу биллахи мина шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Алла Тағала баршамыздың дұға тілек ниеттерімізбен жасаған ғибадат құлшылықтарымызды өзінің мейірім рахымымен кем кетігімізді кешіріп, өз құзырында толықтырып қабыл еткен болсын. Алла Тағала қасиетті Құранда бисмиллахир рахманир рахим. Я айюхал инсану иннака кадихун иля роббика кадахан фамулақих. Яғни бүкіл адам баласын айтып жатыр. Ей адамдар, сендер сондай амал жасап жатсыңдар дейді. Сол амалдарыңда өте бір құлшынып, беріліп, бар ықылас ниеттеріңді салып жасайсыңдар дейді. Және сол жасаған амалдарыңмен, яғни қияметте ертең Алланың алдында жолығасыңдар дейді. Бұл аятқа қарайтын болсақ, адамдардың барлығын айтып жатыр. Жақсы адам болсын, жаман адам болсын. Сіз бен біз Аллаға шүкір құлшылығымызды құлшынып, сауабын үміт етіп жасап жатсақ, сол амалымызбен жолығамыз. Яғни оң иыққа түсіп жатыр. Ендігі бір адамдар бар. Иманнан алыс, тіптен бір адамдар бар. Мүлдем иман келтірмеген. Олар да құлшылық жасап жатыр. Құлшылық деген өзінің бір сенімімен, яғни соқыр сенімімен. Немесе таң атысынан кешке дейін әйтеуір бір әрекет жасап жатыр. Әрбір ісі не істеліп жатыр? Жазылып жатыр. Біреу күнәні де құлшынып жасап жатыр. Біреу құлшылығын құлшынып жасап жатыр. Сол құлшынып жасап жатқан жақсы, жаман амалдарыңмен дейді Алла Тағала қияметте жолығасыңдар дейді. Ол деген сөз екі иығымызда екі періште жазып отыр деген сөз. Ал бұл аяттан біз алар тәлім тәрбие сол жасап жатқан амалыңызбен сөзсіз қияметте жолығасыз. Пайғамбар сасам бір хадисін айтады. Әрбір адам таң аттырғанда жанын саудаға салады дейді. Саудаға. Ол қалай десеңіз, хадистің жалғасын айтады. Егер пенде таң аттырып, сол таңертеңнен бастап, тұрғаннан бастап, аят хадиске сай шүкіршілігін, дұғасын жасап, таң намазын оқып, арғырай әйтеу тіршілігін тауып, жұмысын жасап, яғни бір сөзбен айтқанақта, Құдай разы болатындай таңын аттырып, сол күнгі құлшылығын түгелдесе, ол жанын сақты дейді. Неге? Яғни жәннатқа кіруге. Сіз ба? Хадистің жалғасын айтады, керісінше ендігі бір адам таң аттырады дейді, ол керісінше. Мүлдем Құдайдың бұйырғанына қарсы келген кейіпте, шүкірсіздік, ашумен, құлшылығы жоқ. Ертеңгі қиямет сұрап беру, жауап беру еш нәрсені уайымдамай таң аттырса, ол өзін жанын сақты дейді. Неге? Құдай сақтасын, опат қылатын тозаққа дейді. Сол үшін де қазақта бір жақсы сөз бар. Кім намазын ісіне, яғни жұмысына тапсырса, қаза болады деген. Қаза болады. Сіз таңертең тұрған уақытта тіршіліктен бұрын намазыңызды, құлшылығыңызды бірінші ойласаңыз, сол құлшылығыңызға қарай тіршілігіңізді жоспарласаңыз, онда не ол болады? Ол жақсы болады. Оны қазақта айтады. Тіршілігіңді намазыңа қарап жоспарласаң, онда ол таза болады деген. Сондықтан әрқайсымыз таң аттырған уақытта бірінші Құдайдың бұйырған құлшылықтарын жоспарға қойып, екінші сол құлшылықтың жалғасындағы тіршілігімізді жоспарласақ, Алла Тағала ол күнімізді берекелі етеді екен. Сондықтан Алла Тағала баршамыздың күнімізді берекелі, хайырлы, ертең Алланың алдында разы болған күндерден болуды нәсіп етсін.